Елбасының халыққа жолдауындағы міндеттерді іске асыру бойынша бүгін жедел түрде үкімет отырысы өтті. Премьер-министр Кәрім Мәсімов үкімет мүшелеріне президент қойған тапсырманың маңыздылығы жоғары екендігін айта келе, қысқа мерзімде тиянақты түрде орындау міндетіміз деп атап өтті. Тиісті мемлекеттік орган жетекшілеріне бірқатар тапсырмалар берді. Мәселен, ұлттық экономика, қаржы және әділет министрліктері жауапты органдармен бірлесіп, 2015-17 жылдар аралығында ұлттық қордан 3 миллиард доллар бөлу үшін тиісті құжаттарды әзірлеу қажет. Премьер-министр 3 күннен кейін бұл заң жобасын үкімет қарауына шығаруды тапсырды. Бұдан бөлек экономика министрлігі 10 желтоқсанға дейін алдағы 5 жылда инфрақұрылымды дамыту жобасын әзірлеу керек. Сонымен қатар аталған ведомство 1 желтоқсанға дейін кәсіпкерлік субъектілерін қаржыландыру бойынша үкімет пен ұлттық банктің бірлескен іс-қимылдар жобасын дайындауға міндеттелді. Министрлік президент әкімшілігі және мемлекеттік органдармен бірлесіп, жолдаудағы міндеттерді орындау бойынша ұлттық жоспарды жасауға жауапты. Ал барлық ведомство өкілдері 20 қарашаға дейін жолдаудағы бағыттарды іске асыруға бағытталған тематикалық жобаны дайындау тиіс. Үкімет басшысы өз сөзін қорытындылай келе, ұлттық қордан бөлінген қаражатты орнымен жұмсай отырып, елбасының тапсырмасын тиянақты орындау қажет деді.